Ал Өскемен қаласында дүниежүзілік театр күні аталып өтілді. Үздік актерлер мен режиссерлерге сахна майталмандарына жыл сайынғы маска жүлдесі салтанатты түрде табыс етілді. Марапаттау рәсімі облыстық драма театрында ұйымдастырылды. Жиналған қауымға әртістер дәстүрлі әндер жиынтығын тарту етіп, театрландырылған шағын қойылым көрсетілді. Бұл күні концерттік залда ине шаншары орын болмады. Көрермендер мен әртістер ортақ мерекеден ерекше әсер алып қайтты. Бүкіл әлемдік театр күні ол әр театр жанрында жүрген адам үшін ұлы мереке, үлкен мереке деп білеміз. Жаңа театрымыз салым жатыр, барлығымыздың асыға күтіп жүрген театрымыз. Бұның бәрі үлкен қолдау, үлкен көргендік деп білеміз. Театр өнер, майталмандар үшін, театр өнерінде жүрген адамдар үшін бұл үлкен бақыт деп білеміз.